саламатсыздар ма? Бүгінгі номер 6-шы дәрістің тақырыбы контроллерді программалау тілі. Жалпы өткен 5-шы дәрісте де бағдарламаланатын контроллерлер туралы айтқан болатынбыз. Енді бұл дәрісте нақты контроллерлер туралы программаланатын айтамыз. Оның біріншісі Ultra Logic стандартты программалау тілі, екінші Trace Mode Soft Logic контроллерлерді программалау тілі. Осы екеуін қарастыратын боламыз. Ultra Logic стандартты программалау тілі. 2000 жылдың басында Ресейде Ultra Logic контроллерлер пайда болды. Олардың аты басқа түсініктен шыққан. Олар өндірістік контроллердің программа жүйесін дайында болып келеді. Осы түсініктемеге контроллерлердің негізінде автоматтандыру жүйені жобалау стандарты жатады. Ultra Logic стандартты программалау тілдеріне жалпы мынадай тілдер жатады. Sequential Function Chart, SFC тілі, яғни тізбекті функционалды блоктар жиынтығының тілі. Function Block Diagram, функционалды блок диаграммалар тілі. Ladder Diagrams, L-ді релелі диаграммалар тілі. Structured Text, құрамды текст тілі. Және Instruction List, IL тілі, яғни инструкциялар тілі жады. Ultra Logic функциялары жиынтық кітапшасы функциялары ретінде элементарлы функциялармен қатар стандартты бит реттеу сигналдың фильтрациясын орындау берілген параметрлерін тұрақтандыру функциялары кіреді. Сонымен қатар математикалық статистикалық есептің функционалды блоктары сигналды өңдеуді жеңілдетеді. Ultra Logic контроллерлерін басқару нысанымен формальды түрде аналогты және дискретті кіріс шығыстармен байланысқан қара жәшік ретінде қарастырылады. Ultra Logic басты контроллердің аппарат платформасына байланыссыз болады. Ол үшін жүйеде инвариантты компилятор болады. Ол аппарат туралы ақпаратты және оның конфигурациясы туралы алдын ала дайындалған мәліметті қолданып, міндетін орындайды. Ultra Logic программалы жиынтығына жоба менеджері, отладчик және загрузчик жатады. Менеджердің міндеті айнымаларды енгізіп, өзгерту. Контроллердің аппаратты конфигурациясын жинастыру. Программаларды жазып, өзгерту. Жобаның компиляциясын орындау. Отладчиктің міндеті айнымаларды қарастыру, осциллографтан графикке шығару және зерттеу. Қадам бойынша отладка жасау. Загрузчиктің міндеті драйверлерді қосу және программаны орындау болып табылады. Мына суретте жүйенің функциясы, яғни цикл бойынша міндетін қайталауды көріп тұрсыздар. Яғни, бірінші суретте еркін программаланатын контроллерді жүйенің функциясы цикл бойынша міндетін қайталау циклограммасы келтірілген. Циклограмма еркін программаланатын контроллердің программалық ерекшелігін көрсетеді. Және қайталау келесіде орындалады. Бірінші, кіріс сигналды оқиды. Екінші, программаны бір рет орындайды. Программаның қорытындысын шығысында шығарып, және жоғары деңгейдегі жел мәліметтермен айырбас жасайды. Осы процестер циклдың ішінде қайталана береді екен. Екінші сұрақ Trace Mode Soft Logic контроллерді программалау тілі.
Trace modes of logic бұл SCADA HMI интеграцияланған қуатты өнеркәсіптік контроллер бағдарламалау жүйесі болып табылады. SoftLogic Trace режимі DCS тәрізді контроллерлерді бағдарламалауға мүмкіндік береді. Яғни осылайша энергетика, химия, атом және мұнай салаларына арналған өнеркәсіптік бақылаудың ең үлкен және маңызды жүйелері дамиды. Контроллерлерді, операторлық интерфейстерді және бизнес қосымшаларды бағдарламалау Trace Mode интеграцияланған ортасында және IEC немесе IEC 6 стандартты бірдей бағдарламалау тілдерін қолдану арқылы жүзеге асырылады. Бұл бүкіл жобаны қашықтықтан желден тыс және дербес күйге келтіруге арналған қуатты құралдарды пайдалануға мүмкіндік береді. Сонымен қатар Trace Mode Soft Logic контроллерлерінің бағдарламалау жүйесі DCS дамыту құралдары сияқты жоғары шығынға ие емес. Trace Mode Soft Logic арқасында қазір тек элитада қолжетімді бағдарламалаудың жоғары технологияларын барлық адамдар қолдана алады. Контроллерлерді бағдарламалау аспаптық жүйеде жүзеге асырылады. Сол жерден SoftLogic бағдарламасы контроллердің жадына көшіріліп, және оның орындалуы Micro Trace Mode өніміне кіретін Micro MPV немесе Embedded MPV арқылы Trace Mode атқарушы модульдермен қамтамасыз етіледі. Micro MPV және Embedded MPV-ді MS-DOS, Windows, CNET немесе басқа да операциялық жүйелерде жұмыс істейтін ашық контроллерлерде орнатуға болады. Осы борт драйверлері әдетте Trace Mode құралдар жүйесімен тегін жеткізіледі. Контроллердің белгілі бір маркасын бағдарламалау үшін Trace Mode SoftLogic жүйесін пайдалану мүмкіндігі қолдау көрсетілетін жабдықтың тізімінде немесе өндірушіде көрсетілуі керек. Осы тақтасына қажетті драйвер болмаған жағдайда пайдаланушы оны ашық спецификаға сәйкес өз жасай алады. Осы мақсатта Trace Mode құжаттамасында тиісті мысалдар бар. Солардан қарап жасауға болады. Сериялық порт арқылы алмасатын құрылғы драйверлерде қарапайым болып келеді. Бірақ егер драйверіңізді жазуды бастамас бұрын, ADA Astra Research Group LTD компаниясының техникалық қызметіне хабарласу керек. Мүмкін осы компаниялар сізге қажетті драйверді бұрыннан бар немесе ADA Astroy тегін жазалады. ADA Astra Research Group LTD жабдық өндірушілермен белсенді ынтымақтастық саясатын ұстанады. Сондықтан Trace Mode үйлесімді құрылғылардың тізімі үнемі өсіп келеді. Trace Mode алдыда контроллерлерді бағдарламалау өте қарапайым. SoftLogic жобасын әзірлеу, контроллерлерді конфигурациялау үшін дерек көздерін автоматты түрде құру процесінен басталады. Содан кейін дерек көздеріне сәйкес, яғни осы басқару тақталары кіріс-шығыс сигналдарына сәйкес микро MPV түйінінің арналары автомат түрде құрылады. Осылайша контроллердің күнделікті бағдарламалауының көп бөлігі автоматтандырылған болып табылады. Trace Mode SoftLogic контроллерлерінің бағдарламалау жүйесінде жобаны шешудің қуатты құралдары бар. Соның ішінде Trace Mode өңдеу ортасында редакторлардағы бағдарламалар мен жоба компоненттердің редакторлары.
нақты уақыт режиміндегі жөндеу құралдары, нақты уақыт режимінде жобаны онлайн редакциялау және Tracemode негізінде жұмыс істейтін ACS диагностикалық құралдары бар. SoftLogic жобасы контроллерге қашықтықтан жүктеліп, қашықтан іске қосылуы мүмкін. Интернеттегі күйге келтіру түймесін басу арқылы сіз нақты деректерді контроллерден Tracemode SoftLogic редакторына функциялар блогының әр кірісі мен шығысының жанында аласыз. Онлайн режимнен шыққаннан кейін сіз нақты усудан жүктелген деректерді пайдалана отырып, эмуляция режимінде, яғни қолмен жөндеу арқылы күйін келтіруді жалғастыра аласыз. Осылай SoftLogic, яғни Tracemode SoftLogic контроллерді программалау ортасында жұмыс жасауға болады. Tracemode SoftLogic контроллерінің бағдарламалау жүйесі бағдарламаны өңдегеннен кейін қашықтан басқару құралында автоматты түрде жаңартуға мүмкіндік береді. Бұл жағдайда контроллерді толығымен жүктеу қажет емес, тек өңделген компонентті жүктесе болады. Tracemode жүйесінің SCADA HMI және SoftLogic біріктірілген даму ортасында таратылған басқару жүйесінің бір жобасының кеңістігі іске асырылады. Сондықтан оператор станциясының торабының дисплей нысандары микро MPV түйінің арналарына тікелей қосылуы мүмкін. Бір жобаның архитектурасымен ұсынылған икемділік сізге бір қарағанда таңғаларлық істер жасауға мүмкіндік береді. Мысалы, контроллер SQL сұранысын бастай алады және қосымша деректерді басқарудың жүйесінде деректерді қосымша арналарды пайдаланбай алады. Сонымен қатар автоқұрастыру және топтық редакциялау технологиялары контроллерлерді бағдарламалау кезінде қолмен байланыстырудың монотондылығымен және канал баптауларымен байланысты қателіктерге жол бермейді. Егер микро MPV түйінінің арналарынан ақпараттар нақты уақыттағы монитор торабына мұрағаттау үшін берілсе, дәл сол автоқұрылыс технологиясын қолдана отырып, контроллерді бағдарламалау кезінде MPV торабындағы микро MPV арналарының көшірмелерін жасауға және автоматты түрде байланыстыруға болады. Осылайша SoftLogic SCADA Tracemode пакетін қолдана отырып, контроллерді бағдарламалау кезіндегі күнделікті жұмыс көлемі азайтылады. Tracemode контроллерінің бағдарламалау жүйесін операторлық интерфейсі жоқ өндірістік контроллерлер негізінде автоматтандырылған басқару жүйесін құру үшін SCADA-дан бөлек пайдалануға болады. Бақылау сұрақтары. UltraLogic стандартты программалау тілі туралы жалпы мағлұмат бересіз. Екінші сұрақ. Tracemode SoftLogic контроллерді программалау тілінің мүмкіншіліктерін атаңыз. Назарларыңызға рахмет.